Че-то монстрларды көріп тұрған жоқпын ғой. Ешқандай зомби, ешқандай крип. Ух, ойнап айтам, ойнап айтам. Ән жүр уже. Жоқ деп едім, сразу атып шыққан несі уже. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Нұрлан Қаламов. Бүгін біз сол Майнкрафт ойынын жалғастыратын боламыз. Ал бұл қарапайым Майнкрафттың 3-ші сериясы деп атауға болады. Я, бұл рубриканың аты қарапайым Майнкрафт. Мен атын қойдым. О, құты қандай зомби? Жоқ, өлтіріп тастамай мен. Жоқ, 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 жақындама, жақындама, жақындама. Өлші давай. Өлтіріп тастама, өлтіріп тастама, черт, мені өлтіріп тастама. Тағы өлем деп ойладым, еба. Уже екінші рет өлсем болды уже. Мен айтпақшы, мен тағы бір рет өлдім, иә. Тағы бір рет өлдім. Тағы да бір рет өлдім. Көріп тұрғаныңыздай, мен крышаны салып тастадым. Факел тауып алдым, уголь таптым, верстак жасадым, печка жасадым. А, жоқ, верстак алдында да жасадым. Печка жасадым, крышасын салып тастадым. И және мен кішкене уголь таптым, міне көріп тұрғаныңыздай булыжник таптым. И ондай көп зат жасаған жоқпын, короче. Видеода бәрін сіздермен бірге жасаймын деп, ондай көп зат жасаған жоқпын. Өліп қалма, өліп қалайын деп тұрық қой біз. Ё-моё. Бізде де тамақ жоқ дым. Эй, зомби, кетші бәрі. Не істеймін енді, қалай, қалай? Ебай, секіріп кететін сияқты ғой. Тасташы, жауып тастайыншы. Ана жағында алып қойды, бля, дос. Еба, қорқып тұрмын мен, достар. Өтіп дейді мен просто. А менде жизнь, маған шығу керек уже, мен қарным ашып тұр, ема. Бля, жын бит осы қандай зомбиларды. Не істеймін мен енді, достар? Жын кетіп тұр ана зомбиді. Надо жейін ба, ана гнилойды. Өліп қалмай ба бірақ? Давай, тірі қал, тірі қал, давай, давай. Өлмейтін сияқты ғой ондайдан. О, о, жизнь көтеріп жатырық. А, жоқ, көтеріліп жатқан жоқ ешқандай жизнь. Көтерілші, давай. Ой, голод. Жизнь, давай, көтеріл. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай, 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 болды. Давай, жизнь көтеріл. Жизнь. Ё-моё, жизнь көтерілмейтін сияқты ғой, до конца толтырмасақ нені. Ё-моё, біз безвыходный ситуацияда тұрық, достар. Так, кеш давай, өтіп тастайын. Давай, өлтіріп тастайыншы. Только өлтірме мені. Фу. Yes! Құта қандай зомбиді өлтірудің өзі достижение болды ғой, ё-моё. Просто, достар, мен тағы да өлгім келіп тұрған жоқ. О, всё. Всё. Ё-моё, жизніміз жайлап-жайлап көтеріліп жатыр. Фух, кеттік шын тамақ табуға тырысайық енді. Мына жағын жауып тастайықшы. Крипер өлтіріп тастамасын тағы да. Таңертең криперлер жей береді олар, қарамайды ғой. Сол үшін өліп қалмауға тырысайық. Ал, достар, кеттік ал. Мен қазір тамақ керек маған. Мына өлтіріп тастайын ба? Құрсыншы, керек. Маған тамақ керек, сол үшін өлтіріп тастайын ал. Фу, достар, ема, мен шошып тұрмын жаман. Не істейміз, достар, енді шахтаға барамыз ба, не істейміз? Маған тамақ керек, тағы да тамақ керек. Маған сосын не керек? Ешкі керек. Ешкіден жүнін алып кровать жасау керек. Кроватьсыз өмір сүре алмайтынын білесіздер ғой. Мына ағаш бар, мына ағашты алып тастайық кішкене. Бізге керек болады ағаш. Айтпақшы, мен сіздерге версиясын айтқан жоқпын. Мен Майнкрафтымнан версиясы, сол соңғы версия тұр менде. Мен лицензионный Майнкрафтты ойнап жүрмін. Баяғыдан бері лицуха менде негізінде. 1.12.2 версия, если чё. Көбісі осы Майнкрафт ойнап жатқанда версияларын айтады, сол мен де сол айтайын деп сіздерге. Короче, ладно, давайте көп сөйлемей. О, ана жақта шошқаны көріп тұрмын. Шошқаны көріп тұрмын қазір. Қазір. Мынаны алып көрейік. Ё-моё, маған не керек? Ешкі керек, ешкі. Жүн керек маған, жүн, жүн. Жүн қайдан табамын мен? Ема, үйімізді жоғалтып алмайықшы. О, ана жақта үш свиньялар бар. Мына шошқалар көп екен. Біреуін өлтіріп тастайықшы, жақсы. Біреуін өлтіріп етін алып алайықшы, а то біз өлеміз, және ертең тамақ жемейтін болсақ. Ал кешір, ал шошқа, бірақ бізге тамақ керек, сол себепті сені өлтірдім ал. Айтпақшы, біздің қасымызда не бар екенін білесіздер ма? Біздің үйдің қасында шахта бар, сосын барармыз соған. А, мұнда бара тұрайықшы пока что. Мына жақта не бар? Еба, ешкі жоқ ешқандай, ешқандай ешкі жоқ. Лақпа ешкі ма, сол жоқ. Е, біз қалай ұйықтаймыз енді? Ұйықтамайтын сияқтымыз ғой енді ешқашан. Таба алмасақ. Е, жоқ, ұйықтаймыз ғой, табамыз ғой. Немесе немен жасап аламыз, ана өрмекшінің несімен жасап аламыз. Сонымен болады жасауға. Жақсы. Қаяқта, ё-моё. Жақсы, шахтаға барайықшы. Үйімнің қасында бір шахта бар. Сіздерге көрсетіп кетейін қазір. Қазір. Міне, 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 үйімнің қасында шахта бар осындай. Чё там, кіреміз па? Е, ана тамақ ішу керек, мен өлем қазір. Үйіме барып тамақ ішейінші. Үйге барып тамақ ішу керек обязательно. Тамақ ішу керек. Сосын маған қазір не керек? Пышақ дұрыстап, дұрыс не керек? Дұрыс не керек? Бұл каменный меч қайда? Мә, қуам менде. Шая менде қазір. Былай екен ғой. Өйстіп алып алайық. Давай тамақымызды жеп алайықшы нормально. А то өлеміз. Нан салып қояйын. О! Нормально. Мына жемей қояйық, жақсы. Сундук жасап қояйықшы, айтпақшы. Опа. Сундук. Сундукқа нан салып қояйық, нан салып қояйық. Нан салып қояйық, нан салып қояйық, нан салып қояйық. Нан салып қояйық, наны. Наны. Верстакты алып жейік. Бұл қалған заттар керек сияқты. Қазір нан алып алайық. Тағы не? Айтпақшы, жерді не істейікші? Дұрыс істейікші, жерді. Үйіміздің жеріміз не? Немен жасалған? Топырақпен. Дұрыс істейікші кішкене. Әдемі болып тұрсын. А, мынау андай не екен ғой, жақсы мейлі. Береза екен ғой. Мә, факелді алып тастадым ба? Ой, опа. Ё-моё. Ё-моё. Алып тастайық мынаны. Факелді дұрыстап орнына қояйық қайтадан. Опана. Мынаны астын салмаған сияқтымын ғой. Асты топырақ қой. Ё-моё, ал. Қайтадан алу керек болды ғой. Қазір. Ё-моё, давайте. Ей, не болып кеткен өзім. Осы жыным келеді Майнкрафтта өзімен өзі секіретін жыным келеді. Алып тастайтын ғой настройкада кіріп, бірақ сосын алармын. Ал, енді кеттік па ал? Қайда? Құттай жеп аламыз ба тамақ? Нан жеп аламыз ба? Біреуін жеп алайықшы. Жизнь толсын до конца. Жизнь толмаса жаман. Міне, уже кеш болып жатыр ма не? Мен тек қана бастап жатыр едім шахтаға кіріп. Уже кеш болып жатыр. Бұл қызық емес қой. О, осы факелмен жүргенде жанатын ұнайды. Факел бітіп қалды ма не? Бля, мен уголь тастап кеттім ма не үйге? Мә, печте жатты екен ғой уголь. Ё-моё. Уголь керек екен, бізге не керек екен ғой? Факел керек екен ғой, от керек қой. Мына жинайықшы хотя бы. А, уголь міне бар екен. Все, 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 уголь бар. Міне бар, бар, уголь бар. Қайта артқа бармаймыз. Все, все, бар уголь. Мына жерде не істейміз, жауып қоямыз ба, ешкім кіріп кетпесін деп. Біреу кіріп кетсе жаман ғой. Жермен жауып тастайықшы өйстіп. Білінбей алып жүрмейін сосын, осы жерде не бар екен. Қазір. Өйстіп. Просто үйіме біреу кіріп, мұнда біреу кіріп кетсе жаман. Мына жеріне бір тесік жасайын ба? Е, бір тесік жарайды осы. Хух, кеттік ал. Мына жерді қазамыз ал. Өйстіп қазамыз, қазамыз, қазамыз ал. Опа. Уголь керек бізге. Уголь керек болады. Алып қояйық угольдарды. Йоу. Уголь жинап алайық, жинап алайық, толтырып жинап алайық. Керек болады бізге. Керек болады. Ё-ма, міне да мында көп екен. Көп екен угольді, жетеді екен, біршама екен. Нормально, нормально. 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 Опа, шығайық мына жерден. Енді мына жаққа барайық та. Кеттік, ал ешкім өлтіріп тастамайтын шығар деп ойлаймын енді. Ал, кеттік. Мәш, еш жер жоқ екен ғой мына жақта. Бә, шахта бар шығар деп ойласам, астында дым жоқ екен ғой. Кеттік, мынаны сындырып тастайық онда. Ой, клен уголь ба, не, қызық емес екен. Бә, енді уголь да керек енді. Опа. О да тоже керек болады бізге. Сол үшін оны да алып қоямыз. Кішкене булыжникті де алайық. Фу, кішкене іш пыстыртатын заттар жасап жатырық бүгінше. Бірақ енді көрерміз енді. Енді бәрі алда деп ойлаймын енді. Қызық заттардың бәрін алда жасаймыз әлі. Ох. Істейміз, үйге барамыз ба қайта енді? Үйге барсақ не істейміз по-любому? Түнімен по-любому дым жасай алмаймыз ғой. Үйдің ішіне отырмаймыз ғой просто. Сол үшін кішкене шахтың ішінде қазып алайық кішкене. Иә? Меніңше сол дұрыс сияқты деп ойлаймын. Фух. Мына жерді қазып алайықшы онда. Ой, жерден қазып, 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 жерді қазып шахта табармыз. Мен киркам сынып жатқан сияқты ғой. Мына мен шахтан бат, короче. Мә, бітті, кирканың шаруасы бітті. Верстак бар екен ғой. Верстак алып кеткенім жақсы болды негізі. Көше қойық. Істейік, істейік. Ой. Сразу. Оба. Нормально шахта тапсақ қой, ема. Нормально шахта тапсақ жақсы еді. Ішінде барлығы бар, монстрлар аз. Ах, кеттік. Қап-қараңғы болып кетеді екен сразу. Шейдерлар көбінесе қатты қараңғы қылдырады екен бір жаманы. Дұрыс көрмейсің шейдерлардың есінен. Майнкрафттың өзінде негізі қатты қараңғы емес қой, мысалы түнде. Мұнда кәдімгі шейдер слишком қатты қараңғы болып кетеді, дұрыс көрмейсің даже. Түнде реально қап-қараңғы кәдімгі. Дым көрмейтіндей кәдімгі, шын өмірдегідей сияқты. Міне ашып жатырық, жайлап қазып жатырық. Пока что дым көріп тұрған жоқ мен, дым ондай күшті заттар жоқ. Мен жарғанаттың дауысын естідім. Бір жақында бірдеңе бар сияқты. Дауыс шығарайықшы өзіме. О, зомбилардың дауысы шығып тұр. Бір жерге жеткен сияқтымыз. Бір қызық жерге жеткен сияқтымыз қазір. О, міне зомбилардың дауысы шығып жатыр. Естіп жатсыңдар ма? Қазір бірдеңе болу керек астында. Или жоғарыдан шығып тұр ма звук? Білмеймін даже. Көрерміз қазір. Астынан шығып тұрған сияқты, өйткені жоғарыдан уже біршама болып қалған сияқты, естілмеу керек дауыстар. Жақын жерде, мына жерде. Ешкім артымыздан біреу шықпасын, ешкім шықпайтын шығар да. Біршама терең қазып тастаппыз уже. Нормально. Бірақ сонда да ештеңе жоқ пока что, дым көріп тұрған жоқпын. Тек булыжниктан басқа дым жинап жатқан жоқпыз. Сол булыжниктің өзі де керек болады бізге негізінде. Фух. Ё-моё, қаншама қазамыз сен, нормально бірден шықса ғой, шахта шықса ғой, шахта жоқ, тамақ шыққандай шахта шығып қоя тұр. О, ана қара. Басқаша бірдеңе ашып жатырық, мынау уже булыжник емес. Мынау дейтін диорит. Ё-моё, өйстіп қазамыз па не енді 2 сағат? Қызық па не осы? Қызық емес сияқты ғой достар, мынаны қараған. Осы мен қазып отқанымды қараған. Сіздерге бірдеңе айту керек сияқты ғой. История бірде айтайын ба? Не история ертең? А то бұл қызық емес сияқты бұл процесс. Мен шахта қазып отқан процесс. Мә, мен болды, киркам сынды. Ё-моё, біршама қазып тастаппыз ғой, ёпты. Мына мен шахтам бар, достар, онда мен осындай күн сайын түсіп тұрып, мен жоғарыны алу керек екен, а то басым соғып жатқан сияқты, как будто. Кеттік, барып келейік, анда барып келейік. Может, жарық болған шығар. Бір мен вообще жарық болмаған сияқты әлі. Әлі қараңғы сияқты да. Әлі қараңғы сияқты. Әлі қараңғы, әлі түн. Шығып керек емес пока что, потому что бізді өлтіріп тастауы мүмкін. Крипер біреулер шығып жарып тастауы мүмкін. Соның себеп, сол себепті. Қазір тағы бір кирка жасаймыз. Сосын басқа жақтан қазамыз қазір. Басқа жерден қазамыз сонда. Қазір бана зомби дауыс шыққан жерден қазамыз. Сол жерде бірден болу керек. Қай жер ол? Осы жер ма? Міне, міне, осы жерден шығып тұр. Міне, жоғарыдан сияқты негізінде дауысы. Жақсы, былай да қазып көрейікші. Не болады екен? Жо, мына жақта сияқты. Давай түсейікші, ең астына түсейікші. Ең астынан жан тіке қаза берейікші, жақсы, тіке қаза берейікші, бірден шығар. Бірден шығу керек негізінде. Тіке қаза береміз. Бірдене шығады деген ойда. О, бірдене шықты, айттым ғой, бірдене шықты. Шахтаны таптық, наконец-то. У-ху-ху-ху. Ема, опасно ана шахта, опасно болады енді. Енді шахталар опасно болады, я. Лаваны көрдім мен уже. Лаваға дейін қасып тастаппыз қой, ё-моё. Өліп қалмасақ жақсы еді енді. Біреу өлтіріп тастамаса енді. Қазір білмеймін, Майнкрафтта қандай новый бірдеңелер шығып жатыр. Ох. Не мынау? Железный ма? Құсам, дауыл кішкене цвет басқаша екен. Ана оттың кесінен ғой. Факелдің кесінен кішкене. О, наконец-то железный руда таптық біз. Лаванға жеткен кезде таптық неге. Негізі ол жоғарыда да болу керек. О-мая. Ё-моё, жақсы болды ғой. Кішкене болсын табыс бар енді. Ух. О, міне тағы бар железный руда. Көріп тұрсыңдар ма, достар? Былай түсеміз бе, жайлап? Өйстіп түсеміз ғой. Өйстіп жайлап түсу керек осы жерден былай. Былай. Жоғары көтере алатындай болу керекпіз. Как артымыздан бір қуып кетсе сразу жүгіре алатындай. Өйстіп жайлап түсе алатындай болу керек. Өйстіп жайлап түсе алатындай. Өйстіп қазып тастайық. Мынаны. Былай түсеміз де. Жоқ, мына жерде көтерілетін жоқ. Лаваны қараңыздар. Лаваны көрдіңіздер ме? Опа. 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 Ну, былай, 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 да? Все понятно. Мына жаққа кіреміз ба? Ё-моё, мына жақта лава, да? Мына жақта да лава. Мына жақта қазір алып алайықшы бірінші. Мынаны бірінші алып алайық. Опа. Железный руданы алып алдық. Анда не бар? Бірде көріп тұрмын мен. Алмаз жоқ па екен? Алмаз тауып алсақ жақсы еді енді. Опа. Алмаз тауып алсақ сразу дерзко еді. 3-ші серияда уже алмаз тауып алсақ. Біреулерде бар ғой, бірақ сыра бірінші сериядан тапқан адамдар бар. Бірақ олар сыра шахтаға баратындар ғой. Мен дейтін бірінші үйді салап, сөйтіп жүремін, екі көп жүремін. Мен ұзақ ойнаймын ойындарды. Кайфына кіріп, гаммасына кіріп. Майнкрафтты прям ұтамын деп драконмен, оны драконға өйтіп ондайға тырысып жатқан жоқпын. Просто өзіме лава түсіп кетпейікші қазір енді. Жақсы, сосын барамыз былай да. Былай ыңғайлы емес сияқты. Былай барайықшы ал. Ух, ебана. Ё-моё, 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 ё-моё. Ей, мышка. Жоқ, мен қорқамын мына жерде. Шығамын мен. Таста құрсын. Жоғары көтерілемін. Құлап кеткен бе, ё-моё, шошып кеттім ғой. Жаман шошып кеттім, шын айтайын. Өлтіріп кететін болады ойладым уже. Обычный Майнкрафтта сөйтеді ғой, ебі. Бір жерге құлап кетсең сразу, біреулер уже талап атады сені. Ё-моё, мына жер маған қызық болып тұр қазір. Ох, мынаны қараңыздар. Ай, ана золотой киркамен атты екен ғой. Қазір. Опа. Опа, железный руда. Ана алып алайық. Ема, біреу түсіп қалды. Біреу түсіп қалды, жақсы құрсыншы. Табамыз ғой, бізде неше уже? 16-сы бар. Ана жаққа барамыз ба, не істейміз бе? Ана жерде лава тұр. Алып тастайық. Лаваны былай-былай алып тастайық. Опа, ана. Оп. Поп, алып тастағансың ғой лаваны. Алып тастағансың ғой лаваны. Лаваны алып тастағансың ғой. Мына жерге факел қоямыз. Мына жерге факел қоямыз. Че-то монстрларды көріп тұрған жоқпын ғой. Ешқандай зомби, ешқандай крип. Ух, ойнап айтам, ойнап айтам. Ән жүр уже. Жоқ деп едім, сразу атып шыққан несі уже. Не адамдар бұлар? Жақсы, достар, осы жерден серияны тоқтатамыз деп ойлаймын. Қазір алып алайын. Просто көп түсіріп жатқан сияқтымын уже. Мен 20 минуттан асырмауға тырысамын, өйткені потом маған оны YouTube-қа салу қиын болады. YouTube-қа сосын оны рендер ету қиын болады. Сол себепті бүгінше жарайды деп ойлаймын. Ал келесі біз жалғастырамыз осы жерден. Лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, тіркелмесеңіздер, Майнкрафт ұнаса, комментарий жазыңдар, бұл каналда Майнкрафт ұнайды деп. Біз міндетті түрде жалғастырамыз. Егер сіздерге ұнаса, сіздер лайк қойсаңыздар, көп лайк болса, мен көп түсіруге тырысамын. Бәрі сіздерден, сіздерге байланысты бәрі. Ал сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Келесі кездескенше, давайте.